Маңғыстаулық құтқарушылар құрамында елбасының халыққа жолдауын бір кісідей тыңдады. Басқарма бөлім басшылары жолдауда айтылған міндеттерді бірлесіп, мінсіз жүзеге асыратындарын жеткізді. Ел қорғаны саналатын құтқарушылар ел үшін жасалып жатқан игі істер президенті халыққа деген қамқорлығы деп түсінеді. Нұр Отан партиясының көптеген істерін біз тыңдап өттік. Нұр Отан партиясының негізі осы тараулар бойынша, мысалға айта өтетін болсақ, ең басты бізге халықтың жағдайын көтеру мәселесі және де жетім жесірлерге көмектесу мәселесі барлығы қарастырылып, үгітігі жасалған. Осы тыңдаулардың бәрін көре отыра, негізінен осы көптеген жұмыстар атқарылғандығын сезіндік.